Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve lakibatu lil muttaqin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekat. Hurmetli körermendir, bugün de biz azanın kundluqları jönünde söz kozgap ötsek. Allah'a şükür elimizde biz turatın mekende көп жерлерде біз күнделікті азан дауысын 5 ресі естіп жатамыз. Күнде ести берген соң ба, бәлкім соның қадіріне бармай азан дауысын естігенде біз ешқандай сезімде болмай қаламыз. Өзіміздің жасап жүрген тіршілігімізді ары қарай жалғастыра беретін жеріміз бар. Әрине ол өкінішті. Бірақ көпшілігіміз білмегендіктен бәлкім солай істейтін шығар. Негізінде сол жүрінде біз бүгін сөз қозғап өтсек, азан үні ол сол мекенде мұсылмандардың тұратындығы жөнін белгісі екен, көрінісі екен. Азан дауысын естіген кезде біз сол жерде мұсылмандардың тұтастығын қамти отырып, және сол мекенде Алланың ризалығын табу үшін Пайғамбарымыз алейхиссаламның ұстанған жолын ұстану үшін және ақыретте Аллах Тағаланың ризалығын табу үшін әрекет жасауымыз керек екен. Қасиетті Құран Кәрімде Фуссилят сүресінің 33-ші аятында Аллах Тағала айтқан екен: «Шын, мен мұсылмандарданмын» деп Аллаға шақыру отырып ізгі іс істеген кісіден сөз тұрғысынан жақсы кім бола алады деген аят келеді екен. Осы турасында Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде келеді: егер адамдар туралыққа шақыру мен алдыңғы сапта тұрғандарға қандай сауап берілетінін білгендерінде және соған жету үшін жіребі тарту керек болса да олар оған барар еді деген екен. Адамдар азанның дауысын дәрежесін түсіне білу керек екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисінде айтылған екен: азанды дауыстап айтыңдар, өйткені азан дауысы естіген мекендегі барлық адамзат, жын, жәндіктер, заттар ахирет күні куәлік етеді деген екен. Біздің исламда, дінімізде, асыл дінімізде, Пайғамбарымыз алейхи салямның өсиеттерінде, ғалымдардың айтуы бойынша біздер азан дауысын естіген кезде не істеуіміз керек? Азан дауысын естіген кезде біз ең бірінші азаншының айтқан тәкбірлерін қайталауымыз керек екен. Айтқан куәліктерін іштей қайталап тұруымыз керек екен. Азандағы «Хайя аляс сола, хайя алял фалах» деген сөздерден кейін «Ла хаула ва ла куата илля биллахили» деген сөздер айтуымыз керек. Және таң намазында «Ас-салату хайру минан-наум» деген сөзден кейін «Садақта ва барирта» деген сөз айтуымыз керек. Дұрыс шындықты айтты деген мағына береді екен. Ертедегі ғалымдардың айтуы бойынша адамның өмірі ең құнды сәттері ол азанның дауысы мен сол азанға шақырылған намаздың арасында уақыт, ең құнды уақыт деген екен. Бұл сөзді ары қарай талқылай берсек, исламдағы әрбір мұсылман балаға өмірге келгеннен кейін оң құлағына азан, сол құлағына қамат түсіреміз. Бұл азан қай намаздың шақырылуына ескерту деген сұрақ туындайтын болса, әрине бұл өмірге келген адам өлім дәмін татады. Тулғандағы айтылған азан
ол ахиреттеги, ол өмүрүн сонундагы жаназа намазынын эскертүү азан экен. Аллах Таала башамызды азан мен намазын арасындагы дуаларымызды және амалдарымызды тура болуына нәсіп етсін. Ва ахири дауана, әнил әлхамдулиллахи раббиль аламин.